Сөзіңізде тұрыңыз. Тіпті телефонмен сөйлескенде де кейін хабарласамын деген сөзді айтсаңыз, міндетті түрде хабарласыңыз. Болмаса айтпаңыз. Бір нәрсеге қадалып қалмаңыз. Алға баса беріңіз. Кеше өлдету өлгенмен тең. Қателік оны мойындаған кезде ғана түзеледі. Ойыңызда бір нәрсе келсе, амалын тауып міндетті түрде жазып қойыңыз. Теледидар мыйды сұйылтады. Ерік жігерді езеді. Асылы оны қоспай-ақ қойғаны жақсы. Үлгірмей жатсыз ба? Кешігетін түріңіз бар ма? Онда міндетті түрде өзгелерге ескертіп қойыңыз. Кісінің алтын уақытын ұрламаңыз. Өсек тыңдамаңыз және айтпаңыз. Көзбен көрмегенге сенбеңіз. Ешкім ешкімге ештеңе қарыздар емес. Өмірдің қатал шындығы. Осыған үйреніңіз. Ешкімнен ештеңе күтпесеңіз, өмір жеңілдей түседі. Бүгде кісілердің арманын қорғаштаңыз. Сонда сіздікіне де ешкім тимейді. Жазғанда да, сөйлегенде де аса сауатты болуға тырысыңыз. Адамға қаншалықты шын ренжігеніңіз маңызды емес, жеке басына байланысты кекетіп мұқатудан, тіпті байқамай айтып қалудан сақ болыңыз. Өкпе реніш тарайды, ал адамның көңіліне келтірген қаяу сейілі қоюы қиын. Ең әуелі істегіңіз келмейтін шаруаларды тындырып тастаңыз. Мәселелеріңізбен жолыңыз болмай қалған тұстарды өзгелерге айтудың қажеті шамалы. Құлақпен тыңдағанымен жүрекпен қабылдамайды. Оларға бәрі бір. Қиын сәттерде қауқарлы бола тұра қол қусырып отырған, мүмкіндігі бола тұра жаныңыздан табылмаған жанды өміріңізден өшіріп тастасаңыз да болады. Басыңызды кесіп алса да шындықты айтыңыз. Өтірік-өтірікті тоғыза береді. Соңында ең жексұрын біреу болып шыға келесіз. Әдепті командир талай қамалды соқсыз алады. Сыпайы болыңыз. Сонда көп есік алдыңыздан өз ашылады. Жағдайдың шешімін табалмасаңыз, жатып ұйықтап алыңыз. Мыйды тынықтыру көп мәселенің шешімін дұрыс табуға көмектеседі.